осыған дейін кішкене ауырыңқырап қалған кезде мен Астана қаласына кетіп едім ғой. Сол кезде мен жалпы ойландым да. Сіздер айтасыздар, мейіз үшін отыр дегенде, ол кезде мен кәдімге айтқан болатын. Бәлкім мен слишком андай бір махаббатты аңсап кеткен шығармын, но если осы жобада мен оны кездестірмесе, маған дәл сондай үміткер келмесе, я уже готова была кетуге жобадан, Диана ханым. Өткені сіздің есіңізде ма? Сізде маған айтқан болатын, менде бір кішігірім ұшқын пайда болған кезде мен осы жерде ортада отырдым. И мен соны кішкене ойлана келе түсіндім. Помните, менің туған күнімде мен өзімнің құрбыларымнан айырылдым. Бізде кәдімгі кикілжің болды. Және сол сәттен бастап, как бы маған негізі құрбы керек та. Дос керек. И, например, ол маған очень такая больная тема, да? Потому что мен... Әлі татуласпадыңыздар? Жоқ, біз татуласпаймыз да. И мен ойлаймын то, что бәлкім осы жерде біз Даниярмен араласа бастаған кезде мен просто Даниярды дос көрген шығармын. Өйткені біздің ойымыз бір жерден, пікірлеріміз бір жерден. Бірдей ойлайсыздар. Бірдей ойлаймыз. Даже когда біздің танысып жүрген кезде, давай бүйтейік, давай мынандай өлең айтамыз, давай былай киінейік деп. И у нас вот был какой-то коннект, понимаете, Диана ханым. И сондықтан бәлкім мен өзім іштей и Данияр оны бір сондай бір ұлы сезіммен шатастырып қалған, ұлы сезім демей қойын, ұнатумен шатастырған шығар. А негізі маған просто сырлас қажет болды да.